Bugün göretindiriniz. Kazahi tvari. Vas nada stiret с лица земли. Bu Astana turğınının ağzından çıkan söz. Osunday opasızdardı kaşangı keşire bermek biz. Я посмотрю, куда вы побежите? Просить о помощи. Вас Алмату. Өткен жылы қазақша сөйлеу ұлтшылдықтың көрінісі. Орысша білмейтіндер мен сөйлемейтіндерді мәдениетсізге теңеп, жанжалдың ортасында қалған Рамиль Мухаряпов сол қателігінен сабақ алмаған сияқты. Кәсіпкер болған оқиғаны арнайы шабуыл дейді. Однозначно атака, это не случайность, да, то есть подготовленная штука. Талғар қаласында 2021 жылы 18 жасар жігітті полиция қызметкері көлікпен басып өлтірген болатын. Ол кезде Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі жүргізушінің сау күйде болғанын мәлімдеген еді. Алайда марқұмның туыстары полиция қызметкерінің дәл сол күні мас күйде көлік жүргізгені туралы видео дәлел ұсынып отыр. Қонаев қаласының учаскелік инспекторлары екі күн ішінде қалай болса да 10 хаттама толтыруға міндетті екен. Каждый участковый инспектор за сегодня и завтра должен 10 протоколов по статье 505 составить. Осы және басқа да жаңалықтарды дәл қазір тізбектеп тұрып тарқататын боламын. Кеттік онда. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым. Эфирде Жан Ахмадиев. Әңгімені сағыздай созбай, келесі видеоға назар аударайық. Тек алдын ала ескертемін. Бұл бейнематериалда әр қазақтың ар намысына тиетін бейәдеп сөздер бар. Мен ескерттім. Не надо было ехать их, сука, защищать этих казахов. Пусть бы они, сука, как жанаузень друг другу. Убивайте, сука. Я посмотрю, куда вы побежите, кого будете просить о помощи. Вас Алмату. Тікелей эфирде іріген аузымен шіріген сөз айтып отырған Астана қаласының тұрғыны. Орыс досың болса, айбалтан қасыңда болсын деп бекер айтпаған ғой атам қазақ. Бұлар соңғы кезде мейлі ішіп алып айтса да, шегіп алып айтса да, қалай айтса да ойындағыларын сыртқа шығаратын болыпты. Оған қоса бізді нацистер, ұлтшылдар деп айыптайды. Шыдап-шыдап болдық қой, шыдамның да шегі бар. Кім көрінген қазақ туралы аузына келгенін құса берсе, басқа шығып құша берсе, қарап отыра береміз бе? Байқайсыздар ма, мына қатын сияқты қазақты малғұнға теңеп, кемсітіп, қорлайтындар қаптап кетті соңғы кезде. Етімізде үйреніп алған сияқты. Сонда біздің ұлттық намысымыз қайда қалды? Осыларды қырақат қазақты ғайбаттап алады да ертеңінде түк болмағандай кешірім сұрай салады. Әшейінде қазаққа келгенде қаталдық танытатын құқық қорғау органдары осы қатын сияқтыларды неге жазаламайды? А, кейде керісінше жат елдіктерді қорғап та жатыр біздің полицейлер. Келесі видеоны қараңыздар. Әттең осындайлардың тілін қайырып, аузын айырып жіберсе ғой, көрер едім содан кейін қазақ туралы қалай сайрайтынын. Осы видеодан кейін біздің құқық қорғау органдары мына екі орысты толыққанды жазаға тартады деп сенемін және талап етемін. Сіздерден сұрайыншы, құрметті көрермен, осындай нақұрыстарға не істеуге болады? Қандай жаза қолдану керек? Төменде пікір жазып кетіңіздерші. Мен оқимын. Кейде осылар қазақтың құдығынан су ішіп жүргенін ұмытып кететін сияқты. Өткен жылы қазақша сөйлеу ұлтшылдықтың белгісі. Орысша білмейтін және сөйлемейтін қазақтар, олар мәдениетсіз деп аузынан авария кетіп, жанжалдың ортасында қалған Рамиль
Бухаряпов деген кәсіпкер сымақ. Естеріңізде ме? Ну, на самом деле, вот опять же, если такое произойдет, я буду лично крайне печален. Потому что, ну, кроме ситуации, когда я еще реально не знаю русского, да? Потому что, ну, мне кажется, что все равно это чуть-чуть странно. Это чуть-чуть какое-то проявление такого, чуть-чуть национализм. Поэтому, опять же, это можно принять, но... Да, но это не от большой, как вы, скажем, культуры, да? То есть, вот мне кажется, что вот этот первый поезд гостеприимства, оно должно вообще все перемешивать. Мухаряпов кейінден адастым деп халықтан кешірім сұрады. Сәлем, достар. Сіз кешігі видеоның бір бөлігін көрдіңіз. Ең алдымен барлықтарынан кешірім сұрағым келеді. Ешкімді ренжітейін деген ниетім болған жоқ. Дұрыс айтасыз. Қазіргі кезде сіздерді өте мұқият тыңдау керек. Язык не очень хорошо понимаю, да? Аздап түсінемін, бірақ жақсы сөйлей алмаймын. Ал енді сөйлеуге үйренуге тырысамын. Достар, тағы бір рет кешірім сұраймын. Бұл пенде жасаған қателігінен әлі де сабақ алмаған сияқты. Ну, однозначно атака, это не случайность, да, то есть подготовленная штука. В Казахстане, ну, официально там созданы целые армии ботов и так далее. Примерный сценарий следующий. Завтра 500 пабликов опубликуют что-то, вырванное из контекста, каким-то из контекста про вас, да. Дальше любой, кто встанет на вашу защиту, на него налетит еще там 20-30 ботов, которые в очень агрессивной манере, именно важно, в агрессивной манере, не дадут им что-нибудь про вас каким-то образом вас защищать. Мухаряповтың пайымдауынша, бұл жоғары жақтан болған тапсырыс екен. Ал ызаланып, Рамильге теріс пікір жазғанның бәрі шынайы қазақ емес. Олар арнайы тапсырыс орындайтын боттар екен. Рамильге ашуланып, байкот жариялаған қазақтарға алдын ала ақша төленіпті осының көзін құрту үшін. Бұл сорлының бізге биіктен қарап, өзін бір керемет маңызды адам санап, биліктегі біреудің арнайы шабуылы дегені қалай кетті. Өзінше ана тілім деп намыстанған қазақтардың сөзін қыстырып тұрған Рамиль жоқ. Меня заказали деп қояды. Бұл нақұрыс кімге керек деймін де. Осыны сол кезде соттап жіберсе, түрмедегі қазақтың жігіттері жақсылап тұрып қазақи тәрбие беретін еді ғой. Амал нешік, біздің полицияның протокол толтырудан қолы босамайды ғой. Бұлай деп отырғанын Қонаев қаласының учаскелік инспекторлары 2 күн ішінде қалай болса да 10 хаттама толтыруға міндетті екен. Так, внимание, құрметті әріптестер. Каждый участковый инспектор за сегодня и завтра должен 10 протоколов по статье 505 составить. 5 предупреждений, 5 штраф в обязательном порядке. Бүгін сағат 5-ке дейін каждый участковый полиция инспекторы 10 хаттама болатын болсын. Жігіттер, давайте фото протоколов скидывайте. Еще раз повторяю, еще раз. 5 предупреждений, 5 штраф. До 19:00 уақытан бәрі. У кого не будет результатов, так и будут указаны справки. Кез жақын справка жазып, первый замок іздеміз. Жұмыс нәтижесі болмайды, потом будете продолжать работу, потом реніс болмасын. Енді түсіндім. Шашал десе бас алатын біздің полицейлердің тырнағасынан кір іздейтіні осыдан екен ғой. Кінәң болмаса да, себепсіз протокол толтыра салатын біздің тәртіп сақшыларының мақсаты біздің қауіпсіздік емес. Олардың мақсаты жоғарыдан келген тапсырманы орындау сияқты. Сіздерден сұрайыншы, жолда көлікпен келе жатып, гайге ұсталып, себепсіз штрафқа ілініп кеткен кездеріңіз болды ма? Менде болған, ал сіздерде ше. Пікір жазып кетіңіздер, оқимын. Жаныма бататыны, біздің заңның күші тек қарапайым қазақтарға ғана жетеді. Ал шенеуніктер мен құқық қорғау органдарының қызметкерлері қылмыстан аттап, заңды таптап жүр. Оған мысал, Талғар қаласында 2021 жылы 18 жасар жігітті полиция қызметкері көлікпен
басып өлтірген болатын. Ол кезде Ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі жүргізушінің сау күйде болғанын мәлімдеген еді. Алайда марқұмның туыстары полиция қызметкерінің мас күйде көлік жүргізгені туралы видео дәлел ұсынып отыр. Справляет нужду на чужую машину. Вообще на ногах даже не держится. Сдает назад. Цепляет субарик, вот качается машина. Сдает назад опять. Вот Димаш идет с телефоном в руках. Вот они его сбивают. Проносится дальше. Его на 30 метров вперед откинуло. Телефон с рук вылетел, разбился. Міне, бұл жаңғырып тұрған жаңа Қазақстанның тағы бір көрінісі. Осы бағдарламадан кейін прокуратура қайтадан тексеріс жасайды деп сенемін. Бүгінгі айтарым осы, қасқыр мінез қазағым. Сіздерден өтініш, қасқыр екенімізді ұмытпайықшы.